Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Біз алдыңғы дәрісімізде мыс карбидтері мен құрылымды кластағы шойындарды қарастырған болатынбыз. Ендігі дәрісімізде біз үйкеліске төзімді шойындарды қарастыратын боламыз. Ендеше дәрісімізді бастайық. Үйкеліске төзімді шойындар. Үйкеліске төзімді шойындар майлау арқылы үйкелеу түйінінде қолдануға бағытталған. Олар үйкелетін тетіктердің айқасып қалмауын және де тетіктердің пайда болмауына жағдай жасап, және тозу төзімділігі жоғары болуы қажет. Үйкеліске төзімді шойындарға қойылатын бұл талаптар әдетте олардың пиелиттік, пиелитті, ферлиттік немесе аустенитті металдық негізді және де графитті қосудың әр түрлі пішіндерін қамтамасыз ететін микро құрылыммен байланысты. Үйкеліске төзімді шойындар тозуға төзімділігін қосымша жоғарылату олардың құрылымында цементит пен фосфорлы эвтетиктердің бар болуымен жетеді. Графит қосындылары үйкеліс кезінде өздігінен тиімді майлау және де майлайтын майларды жақсы кемітуге мүмкіндік туғызады. Сонымен бірге үйкеліс түйіні жұмысының қалыпты жылу жағдайын жасайтын жоғары жылу өткізгіштікті қамтамасыз етеді. Төменде үйкеліс коэффициентінің мәні кейбір жиі пайдаланылатын үйкеліске төзімді балқытулар үшін келтірілген. Оларды салыстырғаннан көрініп тұрғандай, үйкеліске төзімді шойындар көрсеткіші бойынша түрлі түсті балқытуларға жол бермейді. Ендеше біз осыған тоқтала кетейік. Бұл жерде қорытпаның түрлері, үйкеліс сырғанауының коэффициенттері және де байлаумен байлаусыз көрсетіліп тұр. Енді бірінші ол тозуға төзімді шойындар, ол болады 0.004, 0.100, 0.12, 0.80. Екіншісі ол бабиттер. Ол болады 0.004, 0.009, 0.24, 0.44. Қалайлы қолалар. Ол 0.005, 0.014, 0.10, 0.30. Алюминийлі қолалар 0.004, 0.016, 0.18, 0.30. Енді ең соңғысы ол басқа қалайсыз қолалар 0.009, 0.017, 0.20, 0.70. Шойынның екі таңбалары да термоөндеуші біліктермен бірігіп жұмыс істеу үшін арналған. Осы шойындардың сипаттық ерекшелігі сонымен қатар стандарттық шойындармен салыстырғанда аса жоғары тозуға төзімділігі және де 300-де 350 градус кезінде
жұмыс істеу қабілеттілігі болып табылады. Енді біз кестеге қарайтын болсақ, бұл жерде шойынның таңбасы көрсетілген және де саны пайызы құрылымда перлит цементитте көрсетіліп тұр. Бұл жерде қаттылық және де жұмыстың шектелу режимдері де жазылған. Енді бұл кестеде үйкеліске төзімді шойындардың таңбалары көрсетіліп тұр. Яғни бұл жерде кестеде бірінші мен алтыншы ол шойын таңбалары, сұр шойындар тілімшелік графитпен. Ал екіншісі ол 1 мен 2 болып табылады, ол жоғары беріктікті шар тәрізді графитпен. Ал астындағы бірінші мен екіншісі ол соғылмалы шойындар болып табылады. Енді біз осымен дәрісімізді аяқтайық. Біз бүгінгі дәрісімізде үйкеліске төзімді шойындарды қарастырдық. Және де олардың көрсеткіші бойынша түрлі түсті бағыттыларға жол бермейтінін де байқадық. Енді біз келесі дәрісімізде жартыкеш шойындар, хром кремнийлік жартыкеш шойындар, олардың элементтік көрсеткіштерін, ванадий кремнийлі жартыкеш шойындарға да тоқталатын боламыз. Осымен дәрісіміз аяқталды. Мені тыңдағандарыңызға рахмет. Қош, сау болыңыздар.